Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер. Мен геология, мұнай-газ және тау-кенісі кафедрасының доценті, техника ғылымдарының кандидаты Гүлмира Изатуллақызы Сұлтымұрат. Мұнай-газ мамандығы бойынша, мұнай-газ жабдықтарын тұттанудан қорғау пәні бойынша, сіздерге дәрістің материалдардың коррозияға ұшырауының басты себептері коррозиялық процестердің топтастырылуы тақырыбында мағлұмат беріледі. Дәрістің жоспары – коррозия дегеніміз не? Негізгі түсініктер – металдардың коррозияға ұшырауының басты себептері, әрі коррозиялық процестерін топтастыруы туралы қарастырамыз. Бұл тақырыпқа сәйкес осынша әдебиеттерді, техникалық әдебиеттерді қарастыруға болады. Тізімі келтірілген. Мұнай және газ саласының кәсіптері әр алуан техникалық өндірістермен сипатталады. Олар қатаң жағдайларда жұмыс жасайтын күрделі құрылғыларды қолданады. Мұнай кәсіпшілігі құрылғыларының коррозияға ұшырау себептері де әр алуан. Мұнай орындарын дамыту жер асты құрылғыларын қолдану нәтижесінде және агрессивті күштік ортада мұндағы күкіртті сутегі, көмір қышқыл газы, органикалық қышқылдар, ерітілген минералды тұзы бар қабатты сулар коррозия процесіне әкеп соғады. Құрылғылардың коррозияға ұшырауына себеп болатын агрессивтік компоненттерден басқа жоғары температура мен қысым әсер етеді. Олар коррозия процесін тездетеді. Коррозия дегеніміз не? Металдар мен қорытпалардың ауаның, судың, қышқылдың, сілтілердің және де басқа шартты жағдайлардың әсерінен химиялық немесе электрохимиялық процестер арқылы мүжіліп бұзылуы немесе олардың коррозиясы. Мұнай-газ саласындағы ұңғыларды, құбырларды, резервуарлар мен платформаларды коррозиядан қорғау қажет. Коррозия сөзі латын тілінің «corroder» деген сөзінен шыққан, қазақ тілінде бұзылу, желіну, бүліну деген. Енді коррозия тудыратын орта коррозиялы немесе агрессивті орта деп аталады. Металдың сыртқы ортаның коррозиялық әрекетіне төтеп беру қасиетін коррозиялық тұрақтылық дейді. Металдар мен коррозиялық ортаның әрекеті нәтижесінде химиялық қосылыстар пайда болады. Олар коррозияның өнімдері деп аталады. Эрозия. Бұл дегеніміз конструкциялық материалдардың механикалық қирауы. Эрозия және коррозия үрдістері бір уақытта бірге жүруі мүмкін. Металдар мен қорытпалардың қирауы әрекеттесулер нәтижесінде болуы мүмкін. Ол химиялық, электрохимиялық, биологиялық, радиациондық, сыртқы ортаның механикалық әрекеттесуінен. Металдардың коррозияға ұшырауының басты себептері олардың термодинамикалық тұрақсыздығы. Термодинамика дегеніміз процестің соның ішінде коррозияның белгіленген жағдайда жүруі мүмкіндігі жайлы ақпарат береді. Химиялық қосылыстың термодинамикалық тұрақтылығы изобаралы потенциалдың G өзгеру белгісімен өлшемі арқылы анықталады. Бұл дегеніміз дельта G мәнін біле отыра процестің жүру мүмкіндігін анықтауға болады. Коррозиялық процестердің топтастырылуында процестің өту механизмі бойынша химиялық және электрохимиялық коррозия. Химиялық коррозияға металдың тотығуы мен ортаның қалпына келуі бір актте өтетін процестер жатады. Электрохимиялық коррозияға метал атомдарының иондалуы мен ортаның тотықтырғыш агенттерінің қалпына келуі бір актте жүрмейтін және коррозиялық орта мен металдың өзара әсерлесу процестері жатады. Коррозияның өту шарты бойынша топтастырылуына тоқталсақ, олардың түрлері газды коррозия, атмосфералы коррозия, сулы коррозия, жерасты коррозиясы, биокоррозия, құрылымдық коррозия, сыртқы тоқпен коррозия, айнымалы тоқ коррозиясы, контактілі коррозия, саңлаулық коррозия, кернеудегі коррозия, коррозиялы кавитация, үйкеліс кезіндегі коррозия, фриттинг коррозиясы. Осындай түрлер бар. Коррозиялық бұзылудың сипатына қарай тегістей немесе жалпы коррозия деп бөлінеді. Ол жерде мінекей тегіскі коррозия үш түрлі болады. Бір текті, бір тексіз, таңдамалы. Жергілікті коррозия дегеніміз металдың жеке аймақтарында болатын коррозия. Ол төмендегідей түрлерге бөлінеді. Оның 10 түрі болады екен. Дақты коррозия, язва түрінде немесе жара дейді. Нүктелі питинг коррозия, өтпелі жіп тәріздес, беттің астында орын алатын.
кристалл аралық пышақты, коррозиялық шытынау, коррозиялық мұрттық. Арғайсына жеке тоқтала, мысалы, фотосуреттерден анықтап көруге болады. Енді осы аталған тақырыпқа сай, қолданылған әдебиеттерде толық мағлұматтар алып қарастыруға болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.